Польша Сейманың депутаттары лаңкестікке қарсы заң жобасын мақұлдады. Жобаға сәйкес елде террористік қауіптің төртінші деңгейі енгізілмек. Сонымен қатар бұл құжат күдіктілерді екі аптаға дейін қамауға алуға мүмкіндік береді. Бұған дейін олар 14 сағаттан кейін босатылатын болады. Германиядан кейін Польша мемлекеті де лаңкестікке қарсы заң қабылдауға ниетті. Елдің қауіпсіздік қызметін ғайту мақсатында полиция өкілдерінің санын көбейтіп, құзыреттерін кеңейту қарастырылмақ. Мәселен, олар енді мемлекетке қауіп туғызатын шетелдіктерді жедел түрде жер аударуға құқылы болады. Сондай құқық қорғаушылар күдіктілердің телефон қоңырауларын тыңдай отырып, соңынан бейнебақылау жүргізе алады. Электрондық пошта мен сәлемдемелер де қадағаланады. Осылайша барлау агенттігі азаматтардың бүкіл жеке мәліметтеріне қол жеткізбек. Тағы бір жаңалық, ұялы телефондар үшін сим-карталар қолда паспорт болған жағдайда ғана сатылады. Қазірдің өзінде телефон нөмірлерін бұған дейін сатып алған азаматтар сим-карталарын жыл соңына дейін тіркеуі тиіс. Заң жобасы лаңкестерге қатысты нөлдік төзімділік қағидасына негізделген. Бұл құжатта мемлекеттің террористік қауіппен күресуге қажетті барлық құралдар қамтылған. Бірақ жеке мәліметтерге қол сұғатын бұл заңға қатысты халық пікірі қақ жарылды. Тіпті құжатқа үзілді-кесілді қарсы шыққандар да бар. Арнайы қызмет өкілдері менің барлық хаттарымды оқпана қоймай, кіммен байланыс екенімді біліп жүреді. Сол дұрыс па? Сейм бас тартпағанша лаңкестікке қарсы заң белгісіз мерзімге дейін жарамды болады. Іс жүзінде бұл құжаттың енгізілуі төтенше жағдай жариялаумен тепе-тең. Менің ойымша, біздің елде террорлық қауіп жоқ, ал Польша Еуропадағы ең қауіпсіз елдердің бірі деп есептейміз. Бізге бұл заң керек емес. Осы заңның көптеген қарсыластары бар екенін білем, бірақ террорлық жағдай болса, бұл адамдар жауапкершілікті өз мойнына ала ма? Менің ойымша, біз құқық қорғау органдарына лаңкестерді анықтау үшін хат, электрондық поштаны тексеруге мүмкіндік беруіміз тиіс деп ойлаймын. Дегенмен құжат парламенттің төменгі палатасында көпшіліктің дауысымен мақұлданды. Енді ол Польша сенатының қарауына жіберіледі. Президент қол қойғаннан кейін барып күшіне енеді. Дариға Ташенова, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, 24 KZ, Польшадан.